каталог. А. Сен айтпақшы, естідің ба? Ана Жанат бар ғой. Сәбиттің қатыны. Сол айтты, рас өтірігін. Олар бір ең үлгілі отбасы деген бағдарламаға қатысып, қайтарымсыз 500 мың теңге ұтып алды. Өбе, оның күйеуі деген бұзықтың бұзығы қалды. Айтпа, ауылдағы ең сотқар адам ең үлгілі отбасын алып алған. Ай, бірақ осы сәбитің бар ғой. Қанша бұзық болғанменше, қатынның қасында қатты қорқады. Комиссия келген кезде ана қатынның қасында отырып, ана тәртіпті болып отырған ғой, по-моему. Ай, өткенде ауылдың бәрі сыбаға деген бағдарламадан бәрі ақша алыпты. И біз ақ ештеме алмадық. Соны түсі? Ойпырмай, сол біздің ақшамызды біреу алды ғой. Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп, біздің мүлкіміз қаланып тұрған шығар, біреудің кірпіші боп. Біздің несібемізді алды. Ой, ой. Құпырып кетіпсің ғой тегі. Иә. Қайдан келе жатсың? Көйлегіңді сатайын деп жатсың ба тағы? Жоға, қайдағы сатқан, қаладан келе жатырмын. Қалаға барып, өзім сатып алдым, аяйын ба өзімнен құрсын. Қайдан білейік әйтеуір. Бір көйлек алсаң әйтеуір бір екі күн киесің де реклама жасап. Артынан сатып жіберетін әдетің бар еді. Мен сатасың ба? Сатпайын, неғылам сатып? Мен жі ілініп қалдым. Осының артынан келген киімдердің бәрін сен ақ сатып алып тауыстың ғой. Не істейсің соны бәрін? Қыздар, неғыласыңдар оны? Мен сендерге күшті жаңалық айтайын, естімедіңдер ма? Не жаңалық? Қалаға барып, тату тәтті отбасы деген бағдарламаға қатысып, 500 мың теңге ақша алып келе жатырмын. Міне ақша. Қандай отбасы дейсің? Тату тәтті. Сен Самат екеуің ба тату тәтті отбасы? Ай, қатырасың. Біз енді қағаз жүзінде ғой тату тәтті білесіңдер ғой. Осы үкімет бар емес пе, біздің отбасыны вообще жақтырмайды ғой деймін. Соны ере жамандап жүрген біреу бар арасында. Жоға, қыздар, оның ешқандай қиындығы жоқ. Әй, үйде қанша адам бар? Мысалы, сол адамдардың барлығының құжаттарын жинап апарып, қалаға барып, сол құжаттарды тапсырып, арнайы бағдарламаға қатысасыңдар, сөйтіп 500 мың теңге ақша алып қайтыңдар. Көру керек екен онда ғой. Әй, өздерің бармасаңдар, сендерге кім береді ақшаны? Кеттім мен, қыздар, жұмыстарыңызды істей беріңдер. Жақсы, жақсы. Жақсы. Көйлегің жарасып қапты өзіңе. Рахмет. Түк те жараспай тұр, иә? Иә. Каталог? Ертең қалаға барамыз ау деймін бізде. Елден кеміміз ба? Барайық та бүткіл үйдегі бүткіл документтерді ата бабамыз өлгені бар, тірілгені бар бәрінікін жинап алып барайықшы ертең. Иә. Ертеңнен қалдырмай барамыз болды. Иә, сөйтеміз. Күшті. Ойбай, лағман жегің деп кетті ше. Лағман сияқты ше. Мына бетінде еттері бар. Ой, саустармен. Күшті. Осы саған бәрі тамақ болып көрінеді ау көзіңе, иә? Сиыр болсаң негізі қора сиыр болады екенсің. Ештеңені таңдамай ауызға тыға беретін. Бірақ семіз болатын негізі ата. Жаңа жылда соғымға сойылатын. Жұмыстан қашып жүрсің ба? Биен арқанда дедің ғой саған. Көріп жатсың ғой, ота азайды, жем шөп жоқ қазір. Иә, аштан қалмайды биен. Сен тауықтарыңа бірдеңе деп жатып қой. Тумайды да ғой солар. Туып жатыр ма жоқ, әшейін жем шөп, жем шөптің соры ма? Не болып тауық жегін деп жатыр ма? Сойып беретін тауық жоқ. Тауықтың етін жемейтінін білесің ғой мен. Сұрап жатыр әшейін, не болды долдан? Ана қоразымды, Пернабайдың қоразымен төбелестіремді бәстескен ғой. Жеңіп қалды ма? Жеңіліп қалды. Шамаңа қарамайсың ба? Шамаңа қарамайсың ба? Мен немеге шамама қараймын? Қоразы ғой төбелесетін. Ей, адам деген қолынан келетін кәсіппен айналысу керек қой. Ол Пернабай өзін ашық алып беріп қораз төбелестіру ғой. Оның атасы да төбелестірген, әкесі де төбелестірген.
Оны құдай біледі, үйінде қораз сөйлестердің кітабы да бар шығар оны. Сосын? Сосын не болды? Жеңіліп барған қораздың басын алдым деп жұлып ала салдым. Бір рет жеңілгенге сөйтем адам. Неменеге басын жұлбышсың оны? Жынтысың ба? Сен олимпиаданың төрағасы болсаң, сонда жеңіліп келген спортшылардың бәрін басын жұлып тастайсың ба? Тек қана мен айырылған жоқпын ғой қоразынан. Пернабайда айырылды қоразынан. Пернабайда жұлып тастадың ба басын? Жұлған жоқ ол. Оның қоразы анау менің қоразым жұлып алғанын көріп, соны бір талып қалды ма, сол күйі өліп кетті арғы. Сылау екен ғой бейшеле. Енді таза тумайтын болыпты ғой тауықтарын. Онсыз да туып жүрген жоқ еді ғой. Онсыз да туып жүрген жоқ па? Ну, онда тауықтар қатты өкініп жүрген жоқ сияқты. Қораз өліп қалды. Нақонай? Ай, Нақонай. А дүшен қайда кетті? Қайда болды? Білмеймін, таңертеңнен бері көрген жоқпын. Ана күлпәш пен қателік қалаға алып кеткен шығар? Жоқ, ол екеуі жолымен кетті. Дүйсен олардан кейін машинасымен кетіп бара жатқан. Апа кеше ана қателік пен күлпәш бір бағдарламаны айтты ғой, үкімет деді ма, субсидия деді ма, бөлінен айтып отырады ғой. Үкімет отбасыға жәрдемі ретінде әр түрлі бағдарламамен ақшалай сыйлық беріп жатыр екен. Соны біліп келуге кетті. Өздері кеп қалар келдің сол. Ой, осында тұр екенсің. Ән, келді. Ой, ұстала. Ой, қолдарына кітап ұстап, болашақ бағдарламасын жазып келдіңдер ме не? Ойбай, апа, айтсам күлесіз. Айтсай күлейік те. Иә. Ана Жанаттың айтып жүргенше үлгілі отбасы деген бағдарлама, Жәмиланың айтып жүрген анау тату тәтті деген бағдарлама шылыман бар екен расында. Айттым ғой мен, айтсам сенбей кеттіңдер өздерің. Ал енді не қылдыңдар, жазылдыңдар ма? Ой, сұмырай келсе су құриды болды. Жоқ. Просто толық қапты ана бағдарламаның бәрі толық қапты. Айттым ғой, олар үйден шығудың амалын жасап қалаға қыдыруға барып келгенде біздің құлағымыздан лапша іліп. Закрой рот, Нақонай. Уже басталып кетті. Сонда құр бекерге барып келдіңдер ме енді? Ой, апа, күлпәш құрдан құр барып келмейді ғой, білесіз ғой. Тәуекел дедім де басқа бағдарламаға жазылып келдім. Иә, қандай? Ол бар ғой, ол бағдарлама көп тілді отбасы деген бағдарлама екенші. Сол бағдарламаға сәйкес жұмыс жасайтын болсақ бар ғой, 500 мың емес, 1 миллион теңге аламыз. Иә, сол миллион теңгені алғасыншы, апа. Күлпәш екеуміз бар ғой, үлкен қылып есікті алдан магазин ашамыз. 1 миллион дейсің бе? Не істеу керек сонда? Иә, расында да не істеу керек? Енді ол үшін біздің отбасымызда өлген күнде 3-4 тілде еркін сөйлеуіміз керек, басқа тілде. Әй, соның қиын екенін енді өзің де біліп тұрсың ғой. Шет тілін, басқа тілді сөйлей алатын адам бар ма? Мен ғой, мейлі, ана өзбекше сөйлей аламын. О, апамда бір тіл бар. Иә, пожалуйста, мені сіз бір тілде сөйлейсіз. Мен онша-мұнша французшадан хабарым бар кішкене, одан кейін орысшадан хабарым бар. Мен ағылшынша сөйлеймін. Сөйлей аласың ба? Үйренем. Үйренеді. Мен қазақша Мұхтар шағамтан ұрыс еститін жағдайым жоқ. Ертең комиссия келсе мен точно білдіретін Нақонайшы. Апа, осы Нақонайды пропискадан шығарып тастай салайықшы. Қой құрсын, пропискадан ақшаға бола шығарып жұрттан ұят емес пе? Бұлар ақша үшін бәріне барады. Сосын жүрсін ана көшедегілердің бәрі. Пропискасы жоқ, пропискасы жоқ деп. Прописка деген не ол, апа? Күйтергі. Осын былай, уже это, как говорится, мне так, назад пути нету, только вперед, вперед, вперед. Дайындалуымыз керек. Мені подвайт етпеңіздер, апа. Әрқайсымыз әртүрлі тілде сөйлеп үйренуіміз керек. Ойпырмай, мені жаңа ақша үшін дейсіздер. Ақша үшін жаңа көрдік қой біз. Не болып жатыр? Ақша үшін үйіндегі кәрі әжесін, кәрі атасын пропискіден шығарып жіберіп жатыр. Дайындалайық, апа. Құр отырмай, бәріміз дайындалып жүрейік. 1 миллион теңге. Дым түсініп жатқан жоқ. Ойбай, Нақонай, маған ше не керек? Тақтамен болып тапшы, тез. Болды, тас қылам. Тас қылам деп отыра берсің ба, тұрсай табай. Бұл. Ол, кірсейік. Бұны қалай жаттаймыз. Thank you.
Әй, дүйсен, неге шақырдың бізді? Бастасайшы енді. Қаз, сабыр етіңіздер. Барлығы түгел жиналсын, бастаймыз. Түйіңіз, Лаконай бір жаққа жұмсасаңыз. Жоқ болып кетеді. Әй, сол бәрі бір түкте түсінбейді. Бізге айта берші, кейін өзім түсіндіріп айтам оған. Тұрышталайықшы. Сен тұныш отыр болмаса шығып кетсіндіптен. Аузым бар деп сөйлей бересіндер. Сабақты осылай оқысаңдар ғой. Ағай, мұстыруғы ғой. Сен де мектепті өмір осындай сөз естіп жүрген сияқтысың ғой. Мектепті егесі бізім түсіп кеттің. Топты дүшен. Тыныш. Келді ауым наудайды. Рахмет, отырыңыз. Қақты жүрсін, ет естес, кемейсін ба? Бор тауып көлі оңай дейсін ба? Мектептің бәрін аралып жүрдің. Қайден алдың? Жетінші кластан. Нам, бұрышын жегесін ба, неге қасын? Так, бұлай. Сөзді бөлмейміз, мен түсіндіріп алайын. Мұнау ауылымызда бес тілді отбасы деген конкурс бағдарлама, яғни, ұйымдастырылып жатыр екен. Осы конкурста кім, қай отбасы бірінші орын алатын болса, 1 миллион теңге бөлініп атыр екен. Түсінікті ма? 1 миллион теңге. Оңай ақша емес, жерде жатқан жоқ. Сол үшін де, мына сіздердің бастарыңызды құрап, ай, осы отбасымызға 1 миллион теңге ақша кірсінші. Осыларға жетсінші. Маған керек емес сол, мына сіздер соны ішіп жейтін. Өз ойлап тапқан адам құсап, біз қоп арып көген, тауып көген бағдарламаз. Ие. Сен жоқ, онда сен тұрып түсіндір мен, отырайын сен орыңа. Ойбай, ойбай, түсіндір бер, түсіндір бер, әсіндір бер. Бұлай, бес тіл беріпті. Бірінші, қазақ тілі. Ой, қазақша өзімізді тіл. Екіншісі, орыс тілі екен. Үшінші, ағылшын тілі. Ой, бай, ағылшынша сөйлейміз бе? Ау, почеркке мән бермейміз. Жәр, әйтшәр. Төртінші, француз. Мектепте біз француз оқығамыз негіз баяғыда. Өзбек, өз ағам, өзбек тілі. Бұның бәрі мектепте оқымаған, өшірді оқиды дейсің бе? Осы бес тілді беріпті. Әр қайсысы осы бір тілде сөйлеп жүреді мен керіп. Мұна енді осы елдің жаңағы осы отбасының патриотымын, осы қазақ тілін енді өзім мойыным алайым мен. Қазақ тілі неге саған болады екен? Қазақ тілі мені кә? Әй, ата бабам маған қалдырып кеткен қой қазақ тілін. Иә, апам сөйлесін. Апам алсын ба? Иә. Апам алсын онда. Сөйлесін, оңайына қалмақшы. Қара. Апам қазақ тілі, орыс тілін кімге берсек болады? Маған берсе, мен қазір онша-мұнша орысша білем. Орыс тілін Лаконайға берейік. Үлгерімі төмен ғой. Ағылшын тілі. Ағылшын тілін католикке берейік. Иә. Ой, түшін қиын ғой. Қиын, ештеңе жоқ. Оқысаңдар білесіңдер. Ештеңе жоқ, үйренесіңдер. Католик. Бір аспаннан салбырап түскендей болып отырмаңдаршы осы. Француз тілін енді күлпәш. Мына әшейінде аузың жабылмайды. Аузыңа жұқпайды. Мына кластың, сыныптың активистісің, оқудың оз атысын әйтеуір. Старсың. Саған берейік та француз. Сөйлейм. Баяғыда мектепте оқығандарым бар французша. Күлпәш французша. Енді өзбек. Әйтеуір отбасын бар ауыртпалығын өзім көтерем. Мына ең қиыны өзбек тілін өзім алайын. Арам, өзде оңай тіл алып алып қырасай бұны. Отбасын арасында, үйде, қандай да бір мәселеде бір-бірімізге сөйлейтін болсақ, яғни мен күлпәш, шай қойып жүр, католик, тамақ істеш дейтін болсам, мен күлпәшқа француз тілінде сөйлеуім керек, католикке ағылшын тілінде, Лаконайды жұмсап ұрсатын болсам, орыс тілінде сөйлеймін, апама енді қазақша. 1 миллион теңгені отбасыға әр адам басына шаққанда, апама 200 мың, орыс тілі Лаконайға 100 мың, ағылшын тілі католикке
200. Күлпәш француз 200. Тағы да сол ғой әйтеуір, өмірі отбасының бар салмағын өз мойнымен көтерейін. Өзбек тілінде маған 300 мың. Ойбай, неменеге саған 300 мың теңге? Ең оңай тіл ғой өзбек тілі. Екі аттасаң Өзбекстанға жетесің. Иә. Керек емес, мен қарсымын. Қарсысыздар ма? Иә, иә. Керек емес. 100 мыңға мен орысша сөйлемеймін. Мақұл болды. Өмір бірдеңе бүлік шығарып жүрмесін, жүрмейсіңдер. Иә, қос, қос. Мен орыс. Әкөнайға 150 мың. Жете ме? Пойдет. Ол 50 мыңды мен католиктен алдым. Минус. Ебай, онда болмайды да, от үшін. Баған неге қоспайсың ал? Іштеңге де қосылған жоқ. Ең қиын тіл. Былай істейікші, мақұл. Бір ауыз біршілігі жоқ. Бір ағайды сыйлайын дейтін сынып емес екенсіңдер. Осы ана жұрттың, анау Күләш апайдың сыныбын көрсең, ой, ағай ағай деп. Олар әділ ғой, зато сенікі әділ емес болып. Бопты. Бетек, отбасымыздың атынан 100 мың теңге мынау қазақ тілін көтеруге деген үлесіміз болсын деп 300 мың теңгені апама берейік. Бол. Апама ма? Апама берейік. Ешкім қарсы емес па? Қарсы. Қарсы емес, қарсы болып көрсін. Кім қарсы болады? Болды онда 300 мың. Ой, енді ол біздің қазақ тілі біздің 100 мың теңгемізге қарап қалмаған шығар енді ол. Болмайды ғой. Тыныш. Енді былай. Дауыс берейік. Әділ болсын. Мынау демократия. Дауысқа салып көрейік. Сетек, сетек, сетек. Кім 300 мыңға қарсы, апама? Үш дауыс. Ал кім ала берсін дейді 100 мың? Апам 300 мың алсын дейді. Бір дауыспен апам жеңді. 300 мың теңге апам түскен болды. Оны несін дауыс бергіздіңдер? Енді былай. Әрқайсымыз осы тілде сөйлеп жүрген кезде кімде кім қателесетін болса, яғни мен сізге апа сөйлеуім үшін қазақша сөйлеуім керек. Күлпашқа сөйлеуім үшін мен керек нәрсем сұрау үшін французша. Каталог, тамақ істеш дегенді мен ағылшынша айтуым керек. Түсінікті ма? Дәл сондай нәкөнайда. Апа мороженое әперші дегенді ол қазақша айтады, Күлпашқа французша. Түсінікті ма? Енді менің французша шай сұрамасаң шай жоқ. Осылай. Әй, жарайды, көрер. Егер кімде кім осы жаңағы шарттарды бұзатын болса, әрқайсысынан минус 10 мың теңге шегеріледі ақшасынан. Қателескен сайын ба? Қателескен сайын. Апама ғана тек қазақша сөйлейміз ғой. Иә. Хаммамызға бүгінге дәріс түсінерлік болса, түсінерлік ме? Түсінікті. Нәкөнай үкиямынан 10 мың теңге шегерледі. Неге? Өзбекше сөйлемейсің ба? Жаңа ғана ережені түсіндің. Немеге? Сен шартыны бұздың ғой. Менге қазақша гәпірек қойдың ғой үкиям. Хамен минус 10 мың теңгесіні мен өзімнің қысабыға қошамын. Вай, неге өзіңізді қысабыңызға қошасыз? Енді сенге қысабыңа қошамын. Нәкөнай менге гәпірді ғой. Ха, Нәкөнай, сәнге қабірген болса, мен сәнің қысабыңа қошадыған болады. Ааа, иә, иә. Менің қабірді. Апа, түсінерлі, түсінерлі. Түсіндің ба? Енді менің французша тамақ сұрамасаң, ақшаң бәрі маған ауысады. Хоп, мына. Тағы да пошел. Қайда? Қапқа? Подготовиться надо. Не надо минусовать 10 тысяч. Даже командия. Апа, егер сізге бірдеңе түсініксіз болса, қазақша сөйлеп сұрай беріңіз. Жарайды, жарайды, болды. Ай, католик, сен неге үндемей қалдың? Ауырып отырған жоқсың ба? Do you understand me, католик? No. Окей. Осы білен бүгінгі дәрісіміз түгеді. Сау болыңдар. Сау болың, сау болың. Месье, пардон. Тут эсприз анлен рэшфейси. Немене? Нау, түк деп түсінген жоқ. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
жүзін әпсіз. Орыстың балдармен біраз араласып, орыс үйрерім олмайын бай? Дон дебри. Ден добри. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Нагунай. Можно? Тай-тай. Подойди, подойди. Не бойся. Я хочу ваш язык. Русский язык. Научите мне. Нагунай аға, бізді де өзіңізде қинатпай, қазақша сөйлей берсеңізші, біз орысша түсінбейміз. Тем более сіздің орысшаңызды. Не болып кетті өз? Орыстың балдарының өзі орысша білмейді. Мен қайықтан үйренем. Ана жоғары жақта Ваня апайға барайын ба? Сау болыңдар, Сомсан додасы бана келілі. Қармаңызды? Ассаламу алейкум. Келі. Ассаламу. Келі, самсу берейін ба? Қарайсын, яқшым. Самсу емес, мәңге дәріс бере алмайсам ба? Шын бадым, кетілейін ба? Майлы. Бұл самсы не мәлі көшеден? Самсы бұқаны көшеден. Некен, есез ат қып кішін етады. Тандыр самсы. Яқшы, яқшы. Бұл тандырге қанша самсы кетеді? 120 кетеді. Кім болды, қызықып қалды? Тілшілер үшін шәкі сұрадым. Шошымен, самсақын ашымен мәні. Яма қазыл қыла кәнсіз. Сандар әке! Ау! Бері келің! Тілшілер ма? Келің сұрды алдым ейтті. Маған сіз бір нәрсен тұндыр омейс әлі салды. Оке, 5 минутке қарап тұрасы ма? Болды? Шында ішкәрі кіріп шықы, тез шыға ма? Бәйін барал, қарап тұраман. Харидор кесі сатурен лекен. Сату өрамен. 120 тәңге. Болды, болды, болды. Сату өрамен, хамбасы сату өрамен. Тандыр, пандырыңмен қосы сату өрамен. Самсаға келіңлер. О, келің әке. Сержант Қарабаев, кім не жердің егес? Қазір шығады ішкәріде. Самсы өрейін ба? Дадасы бар самсаны. Куәлігің бір көрінді. Қанақа көл? Жеке куәлік тәк, одан сірелі іште істе бір. Жеке куәлік ішкәріде, еғу, үйді ағу. Самарқандта ма? Ұшы өрде тұрам ман? Жүр бөлімшеге. Сен шықты ма? Жүр бөлімшеге. Қағы бауырым ба, ұшы өрде тұрам? Әй, жаңа өзбек сайрап тұрын ма, білем осын? Ұшы өрде тұрам? Баға дұр, жүр ше. Әй, жүр е. Сардар аға, келе ман. Жүр, бұш, бұш, бұш. Түвә, феғғыла веселі, комиссион, комиссион, меғлюбиға ташмина джи. Ес бәшт. Бөнді бі жүдве насқие. Пуми фамғи ланжғала. Аланию пғанию тұғану юнди таңш. Let finish it first and then see. You have this program. You speak a phrase, you flag, you language, this Kazakh 5 million feel gave. Тұқты түрші. Ой, нөбәбізі көзді лағжон тұға. Налонде. Yes, yes. Oh, go me vizanyo, si. Hi. Ай, несіне ішпісіт? Қалай, дайындалып отырсыңдар ма? Yes, Graham. Оо, сөйлеуге әжеп төр тілдерін келіп қолды ғой, ай. Ойбай, жәмеле келе жатыр. Өз тілімізді сөйлеп, мейін аштайық. Иә. Оо, сәлем бердік, апа. Қалайсыздар? Hi. Jenny, hello. Bien, comment ça va? Dis-le. Comme qu'on plein. Au rambisselle. Oui, ben, après, n'y dis pas, non? Hey, j'ai chargé son bédé, ça va. Ah, j'ai chargé son bédé. Je suis pas sûr que tu veux dire que tu veux dire. Ah, non. Ah, vous avez dit que tu veux dire que tu veux dire. Ni vous avez dit que tu veux dire que tu veux dire. Français. Католик пен ағылшынша сөйлесесің. Аа, сіздер ана бес тілді бағдарламаға жазылып алғансыздар ма? Ана кімдер көршілер осы бағдарламаға жазылыпты ғой? Кімдер? О, 10 000 теңге штраф.
Ата мен әшен сұрап атырмын ғой, айтпаңыз ғой дейді. 20 мың. Ту-ту-ту. Дизули гроу меа. Нау. Ой, кәтелік жанай, болғы бір тамаша да. Ай, жаманды көрді. О, Фурат, приехал. Сосына ақын. Рот сұқын негімен. Ай, дүйсен қайда жүрсің? Отырып, бұлай бірге дайындалмайсыңдар менді. Ой, басқасы басқа маған дайындалдың қажет жоқ екен. Неге? Комиссияң түгіл полицияның өзі танымай қалды ғой мені. Ажыратамай жатыр ғой. Өзбекстаннан келгенсің, құжаттарын көрсет деп. Жібермейді, үйге келіп құжатын көрсет, ой, мені қазақпын деп жүр. Әрең құтылды. Сонда да күмәнданып кетті, қаның да бар ауды. Кәтілік, бай кефир әнді бау, хэнгри фомие. Вай хоп, деді жанысы. Let's go. Азғана сөбір қылайың мәлі ма? Әй, кәтілік, маған да бір кесе айран әкеле салшы. Оп, болды апа. Бар. Ақо жаңанау, орыс балдарға барғам ол? Ә. Орыс үйренейін деп. Ия. Сөйтсе мана, орыстардың өз орысша білмейді, қазақшы сөйлеп тұр. Ой, олардың да үйіндегілер қатысып отқан шығар осы бағдарламаға. Бәріміз бір ауылдан біз. Ғанды сита ғой салифни, туғанды андипюти. Олина десе, дедес. Thank you very much. О, биби, come on. Апа, өзіңіз шыңшы. Ай, жоқ, мен тоқпын ғой. Апа. Ана каталогқа ағылшынша сөйлей алмаған екен, сіз арқылы айран ішіп отырмын анау. Let's go, Вэри, фешен ау. Тату тағлы. Әй, сендер де айрандарыңды ішіп алып, жұмыстарыңды істеңдер. Болды. Әй, быстро выпей, сейчас дождь собирается. Хоп болады, Ақажан. Дерево надо вырубить. Хоп болады, Ақажан. Елмайо, дастал ұш саспайым, хоп боладым. Хоп болады, Ақажан. Сімілләй рахманы. Хей, ұжудығы? Хей, ұжудығы? Сүй көп бұқтыны? We have foreign language. Es как foreign dishes you make? What? No, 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 no. Pourquoi? Bla anglais fusion for frances. Ай, не істеп жатсыңдар? Апа айтыңызшы. Французша фуа грама жоғалды, ағылшынша бургер жегіңіз келіп тұр ма? Ай, мына бір картошка мен не істемексіңдер? Миды ашытпай одан да Беш бармақ пісіріңдер. Қалай айтсаңыз солай болады. Беш бармақ десеңіз беш бармақ. Валве мейф, эф де казак. Yes? Әй, каталог, айтпақшы естің ба осы? Француздар біздің беш бармақты патенттеп алды деп естім ғой. Рас отырған қайдан бірақ? Үй, қуама олар. Сол айтам да. Онысында немістер біздің қымызымызды патенттеп алды ғой. Қош? Иә. Бір күні өзімізді патенттеп алмаса болар еді. Әй, сен қазақша сөйлеп отырсың ғой. Минус 10 мың теңге маған жазылады. Сен де қазақша сөйледің. Бірде бір. Әй, каталог. Әлде сендерге білдірмей ешкім жоқ деген екеміз қазақша сөйлесе берейікші. Сөйтіңізші? Иә, мен де шаршап кеттім ше. Рахаттан қазақша сөйлей берейікші. Рахатнай, өзімнің қазақ тілім. Бұлына келістік па? Иә. Ешкімге білдіріп қоймаймыз да бір ақыл. Қандай бөлсек көп отыр, ауылда не әңгіме болды? Сол айтайық. Өлдік қой жарылып. Рахаттан айтайыншы. Келемесі? What? Шырт кеткен ба? Ақсап қой, түстен кейін маңырай. Мен орыс қызға үйленсем,
Қанақа бұлар екен? Не знаю, наверное, хорошо будет. Зато эти твои снаха не будет ей ругаться. Так это там не будет. Они не умеют ругаться ей. Ха, бір тараптан хешкім бір-біріне гапляшамай қалады. Да. Өзбек қызларын таныш бар ма? Күйеу бола қыласыз ма? Зачем мне такой 90 шариковый взять? Бестолковый. Э, ассаламу алейкум. Қойсыңдар? Уалейкум ассалам. Қалайсың, өкем? Яқшымысың, қамбасы жойды? Яқшы, яқшы. Қош. Э, сен қалайсың, өкем? Нормалый. Сама как? Э, өйдетті. Э, сама түкем? О? Кетменімді не мағылдың? Э, не, дейдер, кетпенінше. А, сабын сындырып қойым бердің, сізе бәкіп бірі ме? Немеге сонлайсың бар? Э, бұ... Аманатқа қиянат деген нәрселер бар. Ағаннан кейін қайтырып әкеп бермейсің ба? Е, не болды дүйсеге? Сенде мен машина моторын жапсырып тұрсаңыз, ішіне деген жоқ па? Сезең тұр ғой есік алды. Болды. Майлы, шу кепмен сенге подарка. Мотор мен расчет. Е, накунай. Быстро эти дерево срубите, потом аккуратно там кладывайте. Хорошо? Хоп болады. Дейді бір үлгі бір объекті ағызды ғой деймі? Нема дейді? Әйше өз сөйлеуірсің ба? Ты много вопрос не делай. Өзден қашындан бір орыс сөйлейдің ба осында? Сы Каменова века түсіндің ба? Е, разговор окончим. Быстро делайте, потом будете разговаривать. И с тебя 10 тысяч минус. Зачем? За түсіндің ба? Надо внимательно... Будьте. Күнде жанып кетті. Айтпа. Ойбай. Сонда шашлык болып қаласыз да. Ойбай. Сонша уақыт тілімізді бұратып, сонша дайындалғанымыз бірден болды. Сонда сен нервыма тиіпші адам. Сен болсын бәрі. Бәрін күлкі болды қой. Нең бар орысша сөйлеп, өзің тіліңді сөйлеп тұра бермейсің ба? Мына қай тілдер сөйлерін білмей тілін жетті да ғой. Өзі мұңқ етіп тұр ғой, не айтатынын білмей. Осының орнына сөйледім мен. Ойланып тұр ғой, айтатын еді. Өзінше французша сөйлеп, аяғын неміс аяқтадың да ғой. Оды қойыңдаршы оны. Апам ата өре қойып, шаршы ата бана жаққа барды. Осындай бір бәлелерге алданасыңдар да жүресіңдер. О, есіме түсті. Терең қой. Сиырдың баласы теленкі емес пе? Өзің теленкі. Түсінген неменеге айтпайсың, білікші сияқты айтпайсың ба? Сол жаңа есіңе түспеді ма сол? Ана миллион ұтқанда мен ана үйімді ремонттап аламын ғой деп есептеп жүремін ба өзім? Бөліспейсің. Үйіңді ремонттап аласың. Көрдіңіз ба нағыран балаңызды? Қойшы, әлі алмаған келмеген ақшаны қызғанбай. Сау ғой. Аяғы домыға бесе, ғандосе саға бүгін. Не алды дейді? Көп сөйлемей тірліктерін істеріңдер дейді апам. Французша үйренбапсыз қап па күшті ғой. Ауылда бір кемпір сөйлей алмайды сізден басқа. Өзбекшесін айтсаң күш түсінбей жатырмын ғой. Көп гапірмей, ішлеріңе қылыңлары. Әне, түсіндің ба? Түсіндің ме? Болды аяжан. Ойпа, апа. Гоу, гоу. Саған шай қой деп отыр, барсай. Накөнай. Иди накорми скоту. Скотина. Жер? Құрсын, үкіметі де құрсын, әкімшілігі де құрсын, апа. Бағдарламасы да құрсын, жақсылап шай ішейге. Ай, сөйтекші бір шай қойшы айналай. Сүтпен шеспе, мята мен ба? Сүтпен. Болды, болды. Шаршап кеттік. Бір миллион ұтқанда болшы. Соған бола көңілің түсірме, балам. Енді бас аман болса, бәрі бітер. Әй, оның үсте сені кім қуып жатыр? Осы үйде тұра берсейші. Бел болмаса, келесі жылы бітер үйің. Е, маған бәрі бір. Қош дейік сон, миллионды ұтпадық деп өлеміз бе енді құрсын. Үн жылған түсірмесші. Шіректегі мұшық қысап, жәнің ашып кетеді екен түріне қарасың. Шын айтам, ей, сон ұтқанда бар қосы, миллионды бәрін бере салатын екі сағаншы. Беретінем. Айта бересіне. Дәл қазір болса бермейтін екен сонсын. Болды, сәлеметсіздер.
Сәлеметсіздер. Сәлемет. Ассалаумалейкум, келіңіз көке. Здравствуйте. Әкімшіліктен келген деп ма? А, отырмын. Кел айналайын. Әкімшіліктеріңізге рахмет. Бағдарлама болса қатыспаймыз, все. Жизіне қатыспаймыз. Кешегі өнерлеріңізді көріп апа тәнті болдық. Азынаулық сыйлық алып келдік сіздерге. А? Бірінші орын болмаса да екінші орын береміз деп келісіп, әкімшілікпенен. Мынау 500 мың сыйақы алып келдік сіздерге апа. Неме? Бізге 500 мың? Иә. Рахмет! Рахмет, айналайын, рахмет! Слава Богу! Көк байрақтарыңыз желбірей берсін. Мұна апа, мұна 500 мың ақшалар. Мұна неге қол қойып берсеңіз? Қаны, қаны, қоямыз. Ремонт жасайды. Ойнап айтып отқан жоқсыз. Апа, ұрышқан бар ма? Бар апа. Шыңман ба, айтып өте, шутқа емес айтып өте. Мінекей. Анау әкімшіліктің қорасынан сиыр пергіп батса, өзім айт шығарып жерім соны. Иә. Апа, мен жүрейін. Асығыс едім. Шай. Шайға рахмет, нанау істейін. Жарайды. Асығыс болса жарайды. Ет сауатырық. Рахмет. Жақсы айналайын. Жақсы болайын. Жақсы болайын. Жақсы рахмет. Жақсы. Күшті болды, апа. Міне, ақша. Ай, еңбектерің еш кетпеді айтайын. Міне, қазір, бөліп алайын. Соңына дейін күтейтіген, нәкөне бөліп берем, әке беріп өзім бөліп берем. Рахмет. Мен кесімнен жеңілімдер, мен бөліп берем. Кәне? Күшті болды, ғой. Ақыл. Шай қойша, күшті батыр шай деген. Түрі шай қойса ғой дейді, ақшасын санап. Дүние сыбырласып қалдыңдар те? Кафеге барайын деп отырмын. Или ақшаларың осы Дубайға кетейін деп жатсыңдар ма? Жарты жылда екеуін самолеттен лақтырып жіберетін шығар, ақшалары жетпей. Құрметті ағайындар, мен өзім ойлана келіп бір шешім қабылдап, өзімнің 100 мың теңгемді дүйсен үйін бітіріп алсыншы деп 100 мың теңгемді қостым. Маған ба? Иә. Дұрыс. Міне, әйелі қойын. Молодец. Рахмет, міне, мықты әйелі. Ағайындарың осындай болса екен бәрі. Иә. Рахмет. Онда балам үйін бітіріп алсын деп, мен де қостым онда. Әне. Мә, дейсен жәрі. Ал. Ана деген осындай болу керек қой міне. Шын ниетіме. Рахмет, апа. Менің бауырым үйсіз жүрген кезде ақшаның маған көк түйіні қажет жоқ. Мә, мен де қосым. Жаным, күні. Бауыр деген осындай болса, ә? Інісі бар, тынысы бар деген. Иә. Қарашы. Ал. Ой, бұлы. Рахмет есімдерге. Жақындарым, ағайындарым. 400 мың болды. Иә. Енді бір 100 мың болды, ә? Солай, сен. Кіре берсін, бітір болатын еге. Иә. Полный, ровно болатын. Иә. Кіретін еге. Иә. Басқасына кіре берсін, деші жайдың шетінен бітіресін. 100 мың болғанда кіріп алатын. Қайқтан аламыз 100 мың? Кредитке ма? Ондай ка 100 мың бере салатын ағайында жоқ қой қазір. 100 мың теңге біреу бере салса ше. Кім бере салады қазір саған 100 мың ма деп? Жақының болмаса, жеңгең ба болмаса, береді қазір өйтіп саған 100 мың. Жаңақ мен қалың салыпты, жақын жеңгең болса, соны айттым. 100 мың ма қайным деп үйін кіріп ашып беріп. Беріп тұрса, иә. Ондай тіп беріп тұрса. Ондай жеңге жоқ қой қазір. Әй, неге жоқ? Қазірде бар ондай жеңгелер. Қайықтан кім бере салады? Қандай жеңге береді ол 100 мың деген? Ой, неге жоқ? Қайным ма деп. Қаны? Сіздер де бір. Бар екен ғой. Әлі айттым ғой. Бар екен ғой. Қапты ғой, біреу ақ қаған екен. Иә. Соңғы міне мықты жеңге осындай болсын жеңге. Өз батам өзіме. Аппетитім кетіп қалды. Бағы. Жеңге. Болды. Ренжімейді ка, сәл ренжіп қашып келе. Иә. Рахмет. Тез ғой, несі ашуы. Күлпаш. Жүрегі ақ қойын өзі қара болған мен. Шай құйшы. Иә. Күлпашқа құйш. Хотя бір-бір мороженое әпер енді. Бол бір бас сейін мороженеге екеуің жүзесіңдер. Кешкі дастархан өзімнен. О, әлі. Өзімнен. Не жейміз?